Сәлем достар, сіздермен бірге кино айтушы. Мен бүгін сіздерге 1992 жылы шыққан Южный Централ фильмінің қысқаша сюжетін баяндап беретін боламын. Ендеше, кеттік. Фильм 1980 жылдағы Американы көрсетуден бастау алады. Нағыз гангстерлік дәуірдің жүріп тұрған кезі. Кішкентайынан қылмыс әлемінде өскен Бобби жасөспірімдерге арналған колоннадан босатылды. Оны күтіп алуға бірнеше достар келді. Жеме бостандыққа шыққанына өте разы, тіпті кетер алдын полицейге пиво шашып мазақ қылып кетеді. Бобби түрмеде отырған кезде оның қызы балаларын дүниеге әкеліп үлгеріпті. Ол баласын бар екен естіп қатты таңғалды, өйткені түрмеде отырғанда Кэрол оған бірде бір рет келмеген болатын. Демек бәрін өзі барып көруге тура келеді. Оның үйіне келгенде Кэролдың жалғыз емес екенін көрді. Пәтерден жергілікті халыққа есірткі тықылап жүрген Лем шықты. Бұл осы ауданға қарайтын гангстерлерге ұнап тұрған жоқ. Рей Боббиге қызыңа қарап жүретін бол деп ескертеді. Лем оны бірдеңеге отырғызып үлгерген секілді. Үйінде Бобби алғаш рет баласы Жемиді көрді, бірақ қазір оны баласынан гөрі уайымдатып тұрған нәрсе бар. Оңбаған Лем оның үйінде не істеп жүр. Кэрол оны ақшамен қамтамасыз еткенін, ал өзі орнына ештеңе бермеген айтады. Керісінше ол жігіттің өзін айыптауда, сен бізді жалғыз не ақшасыз не басқасыз қалдырып кеттің деп. Өз қателігін түсінген жігіт басылып бар назарын баласына аударды. Олар ақыры татуласып қосылғасын енді болашақтарына үмітпен қарай бастайды. Ертесіне жігітті Войке бандасының жиналысына барды. Рей-рейдің армандары асқақ екен. Сондықтан адамдарына аудандарға өз граффиттерін салуды тапсырды. Басқалары бұл кімнің ауданы екенін ұғыну үшін. Қазіргі таңда олардың саны 100 шақты, бірақ алдағы уақытта олардың саны 1000-ға жететіндеріне кәміл сенімді. Сонымен қатар өз аудандарында есірткі сатудың маңыздылығын айтады, бірақ өздері тұтынбауға жет. Сондықтан олардың аудандарына көз салып жүрген Лемпен мәселені шешу үшін оның клубына барды. Алайда Лемптің олармен тікелей қақтығысатын ойы жоқ, оларды үстел басына шақырды. Бобби тіпті мұнда баласымен келген. Бандиттер жақсы уақыт өткізеді. Үйіне кетер алдан Рей Боббиге босаңсымау керек екенін айтады. Сен әке атанғаның мен әлде банда мүшесі екеніңді ұмытпа деп, ол үйіне келе жатқанда алдында Лем кетергі болып артынан еруді бұйырады. Ол жерде Боббиге өзінің тауарын берді. Ал Бобби алдын ешқашан бұндай есірткі байқап көрмеген, сондықтан оған қатты әсер етеді. Ал оның әлсіріп бара жатқанын көрген Лем оған ескерте бастайды. Егер тірі жүргілерің кезде көттеріңді қысып жүріңдер деп. Бобби тек таңға ғана қарай есіне келіп үйіне қарай асықты, әйелі естісіз жатыр. Сөйтсе Лем оны есірткіге отырғызып қойған екен. Түнге таман олардың бандалары клубқа шабуыл жасайды. Дилерді ұстап алып Боббиге одан кек алуға мүмкіндік береді, оның әйелін есірткіге отырғызған үшін. Лем мен ата көрмеші деп жалынған, алайда Бобби ешкім дайамайды. Істерін аяқтаған бандиттер өздерінің белгілерін қалдырып кетті, бұл кімнің ісі екенін білулері үшін. Бобби енді макрушник болды, сондықтан ол ерекше белгі алады. Үйіне оралғанда Кэрол оны қобалжып тұрғанын көріп не болғанын сұрайды. Оның көзінің астындағы қара жүректі байқап барлығын бірден түсініп қояды. Бобби дереу оларды басқа орынға алып кетті. Бірнеше ай өтті, олар жаңа үйде тұрып жатқандарына. Мұнда әбден іші пысқан Кэрол айқай шығара бастайды, бірдеңе өзгертуіміз керек деп. Біз мұнда отырғанымызда Рей байып жатыр. Бізде ол ақшаға құқығымыз деп оның бетіне түкіріп үйден кетіп қалады. Осы кезде ол көлік сигналының дауысын естиді, сөйтсе бұл қымбат көлікпен келіп тұрған достар екен. Достар оны көлікке отыруға шақырады, жүр серуендеп қайтайық деп. Бірақ Бобби полицейлерден қорқып тұр. Ақыр соңында оны достары көндіріп олар жолға шықты. Жақсылап бір демалайық деп жолдан көліктеріне қызды отырғызып алды. Сөйтсе олардың алған қыздары басқалай жұмыс істейді екен. Нақтырақ айтсақ полицей. Оларды есірткі және қаруды сақтағандар үшін тұтқынға алды. Тергеу бөлімшесінде полицей Боббиді сұрақтың астына алады. Ол жігіттің көзінің астындағы белгінің нені білдіретінін жақсы біледі. Сондықтан одан Рей және Лем жайлы сұрай бастайды. Бобби өз кезегінде оларды мүлдем танымайтынын, бірінші рет есімдерін естіп тұрғанын айтуда. Сол кезде полицей оған қылмыс орнынан табылған пистолетті көрсетеді. Онда Боббидің саусақ іздері жеткілікті. Бобби баласын көргісі келетінін айтады. Детектив оған түсіндіре бастайды. Осы қылмыс үшін 10 жыл алатынын айтып, демек ол баласының қалай сөйлегенін ешқашан естімейтін болады. Егер Бобби оларға көмектесіп есімдерді айтатын болса, онда оның жазасын қысқартатын болады. Аққуды атпа досыңды сатпа дегенді қатты ұстанатын Бобби түрмеге отырды. Арада 10 жыл өтті. Бұл уақытта Джимми ержетіп қылмыс жолына түседі. Ол достарымен бірге әртүрлі заттарды ұрлап, болашақта Двойки бандасының сапына қосылғысы келеді. Ал Рей мен Айу көтеріліп кеткен. Олар соңғы үлгідегі киімдерге киіп, қымбат көліктермен қозғалады. Рей Джиммиді шақырып алып оған ұсынысы бар екенін айтты.
Қабылдағыштар мен магнитофондарды көліктерден ұрлау баланың ынтасын ашу үшін сол сәтте оған ақша берді. Ақшаны көрген Джеймидің көзі жайнап кетіп оның ұсынысына келісті. Бұл уақытта Бобби түрмеде құжатпай өз денесін шынықтыруда. Ол мұнда Локоның аузынан Рей-Рейдің ауданда қазір не білдіріп жүргендерін естейді. Сөйте Рей-Рей Локо бандадан басында болғанына қарамастан оны бандадан лақтырып жіберіпті. Қазір оның бары ойлағаны тек ақша табу, тіпті бұл мақсатта кішкентай балдарды пайдалануда. Ал аудандағы адамдарды қорғау оны мүлдем қызықтырмайды. Джейми алғашқы магнитофон ұрлап, ұрып оған өз үлесін береді. Кешке таман ол қалай үй иелерінің көңіл көтеріп жатқанын байқайды. Осы сәтті пайдаланып көліктен радио қабылдағышты ұрлап кетпек. Алайда сигнализация іске қосылып оны еркек байқап қалды. Қолына радио қабылдағышты алған балақай қашып барады. Ал еркек оның артынан дәлдеп тұрып атып қалды. Нәтижесінде Джейми ауыр жарақат алып ауруханаға түсті. Ал оны атқан еркекті полицейлер алып кетеді. Бұл туралы жаңалық Боббиге жетіп, ол банданың сапынан кетейін деп шешті. Өйткені Рей-Рейдің кесірінен оның баласын атып тастады ғой. Драбабектің оғынан Джеймидің арқасы сырыға толы. Көп өтпей ауруханаға Кэрол келді. Бірақ оны баласының жағдайы қызықтырып тұрған жоқ. Ол да әке секілді ақыр соңында түрмеге түсетін болады деп, сондағы медбикелермен ұрсып кетіп қалды. Анасының ол туралы айтқанының бәрін Джейми естіп қалады. Түрмеде Двойкидің түрмедегі басшылары басқа банда мүшелерін Боббиге қарсы қойды. Бірақ Бобби олардың ниетін байқап қойып, бірінші болып шабылдайды. Нәтижесінде оны жалғыз камераға шапты. Бұл уақытта ауруханада Джеймиге Шелли есімді медбике қамқорлықтан та бастайды. Тіпті анасы тарапына бұндай мейірім көрмеген бала бірден оған бауыр басып қалды. Али есімді мұсылман Боббимен орын алып жатқан оқиғаларды байқап жүріп, күзетшілерге ақша төлеп, оны өз камерасына ауыстырып алды. Ал кейін оған өзгеруді ұсынады. Кейінірек басқа банда мүшелері Боббиді ұстап алып, енді сен біздің иелігіміздегі адамсың деп оны соққының астына алды. Біз сенімен ойымызға келгенімізді істейміз деп ремейнін шеше берген. Алайда Али пайда болып Боббиді құтқарып қалады. Джеймиге доктор Кейн келеді, балаларға нашар қарау мәселесімен, балақай анасын мүлдем оған тамақ дайындамайтынын үнемі есірткі тұтынатын мойындайды. Ал мектепте мектептеуге келмейді. Түрмеде Бобби Рей-Рейді өлтіргісі келетін айтуда. Ол оны және баласын пайдаланғаны үшін. Бірақ Али бұған қарсы, сен өз көзқарасыңды өзгертуің керексің деп өз оқиғасын айтып береді. Ол кезде баласын қатты қысып жіберіп, ол үйден қашып кеткен екен. Ал онда ол жаман адамдармен байланысып, олар баласын өлтіріп кеткен. Баласы үшін кек аламын деген Али үш адамды өлтіріп, өмір бойы түрме жазасын алған. Сондықтан Боббиге, егер балаң әкесіз өскенін қаламасаң, зорлық жолмен кек алуды доғар дейді. Сосын оның қарзы екенін ескертеді. Қарзыңның өтемі ретінде ол әр күн сайын 2 сағат кітап оқып отыру керек. Бұл уақытта Джеймиді алып кетуге әлеуметтік қызметкерлер мен полицейлер келеді. Балақай олармен барғысы келмеген, бірақ медбике оларға сену керек екенін айтады, жаңа өмір бастау үшін. Осылай Джеймиді балаларға арналған колонаға ауыстырады. Мұнда басқа балалар жаңадан келген Джеймиге тескісі келген. Алайда Джейми өзінің Двойке бандасынан екенін айтқанда олар оны жайына қалдырды. Али Боббиге білім беруін жалғастыруда. Осы кезге дейін Бобби мерзімінен бұрын босатуға 6 рет өтініш берген екен. Барлығында оның өтініші кері қайтарылған. Али түсіндіруде, сот үкімі саған мерзімінен бұрын босату беру үшін сен өз көзқарасыңның өзгергенін дәлелдеу қажетсің деп. Ол өзгеру қажет. Осы кезде нацистердің бірі оның кітабының үстіне аяқ киімін қояды, тазалап қой деп. Бобби бірден ашулана жөнелді, бірақ Алидің сөздерін есіне алып, өз-өзін сабырға шақырды. Ал кейін Бобби өзінің көзінің астындағы белгіні өшіріп тастайды, өткен шағын есіне алмас үшін. Осылай олар 7-ші рет мерзімінен бұрын босатуға өтініш береді. Бұл жолы олардың өтінішін қабылдап, оған мерзімінен бұрын босату берді. Бобби өмірін жаңадан бастауға 2-ші рет мүмкіндік алды. Енді ол өз баласын тауып, оны дұрыс жолға салуға жет. Үйіне оралса, үй іші қоқысқа толы. Ал әйелі сасып ұйықтап жатыр. Үстел үстіндегі қағазға көзі түскен Бобби билік оларды ата-ана құқығынан айырғанын біледі. Ол дереу Джеймиді ұстап отырған колонияға барады. Баламен кездесу үшін оған көптеген рұқсаттамалар алу қажет екен. Бірақ оған жаны ашыған полиция оны баласымен кездесуге мүмкіндік береді. Джейми әкесін алғаш рет көріп тұр, сондықтан оған сенімсіздікпен қарап тұр. Әңгімелесіп араларында байланыс орнағаннан кейін Джейми мені қашан бұл жерден алып шығасың деп сұрайды. Бала бостандыққа шыға салысымен оның арқасының бәрін шұрық тесік қылған еркектен кек алатын айтады. Бобби осы уақыт бойы қасыңда бола алмағаным үшін деп кешірім сұрауда. Джейми болса әкесінің қылмыс әлемін тастағанын білгенде оған ренжіп, енді сен менің әкем емесің деп кетіп қалды. Үйіне оралса әйелі есіне келіпті. Бобиді көрген ол оны құшақтап жылап жіберді, бірақ сонда да баласы туралы сөйлескісі келмейді. Ертесіне олардың үйіне полицейлер қағады. Сөйтсе Джейми кеше түнде қашып кеткен екен. Бобби ауданды аралап баласын іздей бастайды. Двойкидің кішкене мүшелері оған Джеймидің қайда болуы мүмкін екенін көрсетеді. Рей-Рейдің қоймасында.
Есікті айу ашты, ол Бобидің келгені қуанышты емес. Көп өтпей Рейрейдің өзде пайда болып, жолдасының белгіні өшіріп тастаған арас емес екенін білдіреді. Олардың бандасында 50 мыңға жуық адам бар. Ал ол құрушылардың біреуі, сондықтан оларды шайдан жай тастап кетуге болмайды. Оның үстіне осының жартысынан бәрі Бобиге тесілді. Бірақ енді Бобиге бұның ешқандай керегі жоқ, ол тек баласын алып кету үшін ғана келді. Алайда Жеме колонияға қайта оралғысы келмейді. Рей-рей өзіңді атқан адамнан кек алғың келеме деп оған Манчестерді алып келді. Бобби кедергі болмас үшін айы оны талдырып тастайды. Жеме қаруды қолына алып оны Манчестерге бағыттады. Ол сәтте Бобби есіне келіп баласына жақсылап ойлану керектігін айтады. Ал Рей-рей балақайға көзің астына белгі жасап беруге уәде беруде. Оның үстіне сен бұны бауырларың үшін істеп жатсың деп. Осы сәтте Бобби аюды есінен тандырып, қаруды қолына алып оны Рей-рейге бақтайды. Ал кейін Манчестерді өз денесімен жауып қаруды жерге түсірді. Сосын баласына ақыл айта бастайды. Егер сен біреуді ұратын болсаң, оның шарасы жазылады. Ұрлайтын болсаң, оны қайтаруға болады. Ал біреуді өлтіретін болсаң, не істесең де оны қайтара алмайсың, не өзің үшін, не оның отбасы үшін. Артқа қайтатын жол болмайды. Жейми қаруды түсіреді. Бобби Рейге, мен баламның өмірін құтқарып қаламын, бұл үшін өз өмірімді беру керек болса да деп айтады. Ол баласына не өзінде, не Рей-рейде болмаған нәрсені бергісі келеді. Әке махаббатын. Рей-рейдің өзі бір кездері қарыздар екен айтты ғой, ал Бобби тек баласын қайтарғысы келеді. Қылмыскер қаруын түсіріп олардан кетуіне рұқсат берді. Бобби баласының басына банданы түсіріп, жаңа өмір бастайтындарына уәде етеді. Бүгінге осы. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңырау шалып қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.